сіз әрбір секунд сайын, минут сайын өзіңіздің өміріңізге таңдау жасайсыз. Кванттық әлемде сіздің өміріңіздің мыңдаған, миллиондаған, миллиардтаған түрлі варианттары бар. Мысалға, бір жерде сіз бай болсаңыз, бір жерде өте талантты, бір жерде мүмкін кедей. Бұның бәрі сіздің таңдауыңыз. Бұның бәрін басқаратын бір нәрсе назар, орысша внимание. Қай жаққа сіздің назарыңыз барады, сол зат көбейеді, сол вариант сізде көбірек болады. Яғни квантовый әлемде бүкіл бұл энергияны басқаратын сіздің назарыңыз. Назарыңызды кім назарын дұрыс басқара алады, ол өмірін толықтай басқара алады деген сөз. Мысалы делік, сіздің өміріңізде шешілмеген мәселелер өте көп. Депрессиядасыз, қарыздарыңыз, тағы басқа денсаулығыңызға байланысты болсын, сондай мәселелеріңіз бар. Бұл мәселе шын мәнінде сіздің назарыңыз бар кезде бар, ол жоқ кезде назарыңыз жоқ. Ол дегеніміз, сіз қазір таңдау жасап отырсыз, сол депрессияға кіруді, депрессияны ұлғайтуды. Таңдау жасамаудың өзі бұл таңдау. Яғни сіз ол депрессия туралы ойламай, керісінше сіз өзіңіздің ойыңызды жарайды, мен жарты сағат спортпен айналысайын, немесе далаға барып қыдырып келейін, өзімнің ойымды басқа жаққа айналдырайын, жіберейін, жаңа бір затпен айналысайын деп өзіңіздің ойыңызды басқа жаққа аударсаңыз, ол депрессия, жаңағы проблема жоқ. Бір жеріңіз ауырады делік, сіз ол ауруға назарыңызды беріп, соны ойлаған сайын ол ауру көбейе бастайды. Ал егер сіз ол ауруды қабылдайсыз, я бар, бірақ бұл жазылады, оңай жазылады, ол уақытша. Сіз ол үшін дәрігердің айтқан белгі рецепттерін қолданасыз, бірақ сенесіз, бұл болады, әрғай жазылады деңгей. Бұл жерде негізгісі сенім болып тұр. Енді мен оны исламға қарай келтіріп айтайын. Ислам дінінде жалпы біз Аллаға, Құдайға сенеміз. Бізде негізгісінде түпнұсқада бізде сенім бар. Сондықтан қандай да бір жаман нәрсе болған кезде біз хайыры дейміз, Құдайға тапсырдық дейміз да, жаман нәрсені қабылдап, болды, жібереміз. Соңы жақсы болады дегенге сенеміз, бірақ ол қалай, кім, қалай жақсы болады, оны кім жақсы қылдырады, толықтай нақты ештеңе білмейміз, бірақ біз жібердік. Бұл жерде біреулер соны Құдай дейді, біреулер Вселенная дейді, біреулер Вышия дейді. Маңызды емес, бұл жерде сенім болып тұр да. Сондықтан сіз сеніп, сол оқиғаны жібергеннен кейін, сіз жақсылыққа ниеттеттіңіз, соған ниетіңізге қарай әрекет жасайсыз. Сол кезде сіздің энергияңыз, жақсы нәрсеге вниманияңыз кетті деген сөз. Шындығында қазіргі сіздің сенімдеріңіз ол сіздікі емес. Өйткені біз 90% өзіміздің миымыздағы установкалардан, программалардан тұрамыз. Ол дегеніміз біздің программаларымыздың шамамен 50% ата-анамыздан беріледі, оның 50% біздің қоршаған ортамыздан берілетін программа. Сондықтан, егер сіздің қазіргі болып жатқан өміріңіз сізге ұнамайтын болса, сіз өзіңіздің ойыңызды, өзіңіздің миыңыздағы установкаларыңызды, программаларыңызды қарап өзіңізге анализ жасап көріңіз. Мысалға, әрқашан сізге ақша қиын жолмен келетін болса, сіздің ата-анаңыз немесе сіздің қоршаған ортаңыз сіздің миыңызды солай программалаған. Ақша қиын жолмен келу керек, сен обязательно терлеу керексің, ол ақшаны табу үшін еңбектену керексің, қатты жұмыс жасау керек көп ақша табу үшін деген сияқты, ол біреудің установкасы. Әсіресе егер сен жас болсаң, ол біреудікі. Немесе установкалардың көбісі өзіңнің опыттан, неудачный, яғни сәтсіз опыттардан келеді. Бір зат сәтсіз болса, ол әрқашан сәтсіз болады дегенді білдірмейді. Сондықтан әр нәрсені негативный жағын қабылдау міндетті емес. Тек позитивный жағын өзіңізге алған, ол пайдалы, выгодно. Жарайды, енді сен өзің шешім қабылдадың. Қазіргі болып жатқан өміріңдегі оқиғалар саған ұнамайды, сен өзгерткің келеді. Өзіңнің негативті установкаларыңды білдің. Ол үшін ең бірінші негативті алып тастаймыз да, тек өзіміз қалайтын результатқа қараймыз. Соны бойымыздан өткіземіз. Мысалға, ақша маған оңай келеді деген установканы сонымен жұмыс жасайды. Өзіңнің қолыңнан келетін бір зат болады да, сен жақсы сөйлей алатын болсаң, сен қиналмай-ақ сол сөйлеу арқылы сен ақша табуыңа болады. Ол сенің плюсің. Немесе сен жақсы сурет сала алатын болсаң, сол сурет салу арқылы саған ақша көп келіп жатыр деп елестетесің, сол сезімді өткізесіз. Әрқашан сіздің ойыңызға негативті ойлар келген кезде назарыңызды қандай да бір позитивный затқа аударасыз. Сол арқылы сіздің ДНК-ңыз өзгере бастайды. Сіз бір негативке назарыңыз аударған кезде сіздің бойыңызда соған сәйкес гормондар бөлінетінді. Бұл кітапта айтылады. Кейбір адамдар негативный гормондарға тәуелді болады. Яғни ылғи да сіз негативті ойларды ойлап, соның ішінде жүрген болсаңыз, сіз соған тәуелдісіз. Мына сөз айтуға бола ма, білмеймін, наркотикқа тәуелді болған сияқты. Сіз келесіде негативный өзіңіздің ойларыңызды былай блоктап тастап,
бұған керісінше позитивный ойларыңызды көп жіберген кезде миыңызға сіздің ДНК-ңыз, сіздің әрбір клеткаңыз өзгере бастайды. Сіздің денеңіз өзгереді және басқандай гормондар бөлінеді. Бүгіндікке осы. Сіздермен болған мен Ақерке. Егер сізге осындай тақырыптар қызық болатын болса, міндетті түрде маған комментария жазыңыз, лайк басыңыз. Сіздердің әрбір комментария, лайк, сұрақтарыңыз мені шабыттандырады. Сондықтан келесі кездескенше.